Қазақстан мен Өзбекстанды жалғайтын бейнеу Ақжігіт Өзбекстан шекарасы автожолы ашылды. Салтанатты шараға екі елдің премьер-министрлері Асқар Мамин мен Абдулла Әріпов қатысып, жобаның сәтті аяқталуымен құттықтады. Ұзындығы 80 шақырым болатын көлік дәлізі Қазақстан мен Өзбекстанның транзиттік әлеуетінің артып, арадағы сауда айналымының өсуіне ықпал етпек. Асқар Мамин Маңғыстау облысына жасаған сапары аясында жаңа инфрақұрылымдық жобалар мен мәдени туристік нысандардың құрылысын аралап, аймақтағы жасыл экономиканың дамуымен танысты. Мына автожол Ташкент, Бенеу, Атырау, Астрахан халықаралық көлік дәлізінің бір бөлігі. Жол жаңартылғаннан кейін мұндағы орташа жүру жылдамдығы 50-ден 100 шақырымға дейін артты. Енді бұл жолмен тәулігіне 7000 көлікке дейін жүріп өтетін болады. Жаңа жол орталық Азия елдері тауарларын Ресей мен Кавказға, одан әрі Европаға кедергісіз жеткізуге мүмкіндік беретін ең қысқа жол. Сондай-ақ құрық порты арқылы көлік транзитін ұлғайтуға ықпал етеді. Осы жолдың ашылуы Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы стратегиялық әріптестіктің қарқынды дамуын және достығын символы болып табылады. Оның негізін Қазақстан Республикасының бірінші президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев және Өзбекистан Республикасының президенті Шавкат Мирамонович Мирзиёев қалаған. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев елбасының сыртқы саясатын сабақтастық негізінде жалғастырып, Өзбекистан мен қарым-қатынастарды дамуына ерекше көңіл бөлуде. Осы ретте ағымдағы жылдың сәуір айында Өзбекистанға жасаған мемлекеттік сапарының қорытындылары екі жақты әріптестіктің дамуына қосымша серпін берді. Жыл басынан бері екі ел арасындағы тауар айналымы 20%-ке өсіп, 1 миллиард ақш долларына жеткен. Бүгінгі ашылған жол бұл алыс-беріс пен барыс келісінің еселене түсуіне мүмкіндік береді, дейді Өзбекстан премьер-министрі Абдулла Әріпов. Өзбекстан ва Қазақстан республикасына Өзбекстан мен Қазақстан арасында қарым-қатынас сапалы жаңа деңгейге шықты, нақты істермен толықтырылды. Қысқа мерзімде біз жоғары көрсеткіштерге жеттік, біріккен ірі жобаларды іске асыруға көштік. Біздің жетістігіміздің негізі мемлекет басшыларының бастауымен іске асып жатқан экономикалық мүмкіндіктерді тиімді қолдану және мәдени гуманитарлы ортадағы үлкен әлеует. Соның ішінде Өзбекстандағы Қазақстан жылы аясында іс-шаралар екені сөзсіз. Жаңа жол екі дос мемлекетке ұзақ қызмет ететініне сенімдімін. Үкімет басшысы аймаққа жасаған сапар аясында уран қалдықтары сақталған Қошқарата Улы көлін залалсыздандыру жобасымен танысты. Экологиялық қауіпті аймақты тұтастай жою үшін 17,6 миллиард теңге қажет. Сондай-ақ теңіз суын тұщытып отырған зауыт пен Әбіш Кекілбаев атындағы мәдени орталығының құрылысын аралады. Биыл 80 жылдығы тойланатын Заңғар жазушының орталығы келер жылы пайдалануға беріледі. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, қорытынды жаңалықтар, Маңғыстау облысынан.